қайырлы күн, білім алушылар. Қазақстан тарихы пәні бойынша бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстан Республикасының сыртқы саясаты. Тақырыптың барысында тәуелсіз Қазақстанның сыртқы саясатындағы негізгі мақсаты елдің қауіпсіздігін сақтау. Саяси және экономикалық қарым-қатынастарда аймақтық субрегионалдық құрылымдарға ену. Тәуелсіз мемлекет есебінде елдің дамуы үшін сыртқы қолайлы жағдайларды қарастыру және оны тиянақтау. Жоспарда Қазақстан Республикасының сыртқы саясатының дамуы мен басымдықтары және оның міндеттері туралы айтылады. Қазақстан Республикасының сыртқы саясаты белсенділігінен тепе-теңдік сақтаудағы ұмтылысымен, прагматизмімен, сындарлы сұхбат жүргізуге талпынысымен және көпжақты ынтымақтастыққа бағытталуымен ерекшеленеді. Ресей, Қытай, Батыс, Түрік, Ислам әлемдері арасында күштері дұрыс теңестіру Қазақстанның сыртқы геосаясатына негізі болып есептеледі. Халықаралық аренада мемлекетіміз өзінің тарихи, геосаяси және экономикалық факторларына байланысты көп ғасырлар бойы сыртқы саясаттан халықаралық ынтымақтастық көршілес мемлекеттермен татулық және олардың аймақтық біртұтастығын құрметтеу принципіне негізделген. 1992 жылы наурыз айында Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымына мүше болып қабылданды. Қазақстанның өзге мемлекеттермен тең құқылы және екі жақты да тиімділігі қарым-қатынас құруға дайындығы, оның бүгінгі күнгі дипломатиялық байланыс орнатқан шет мемлекеттердің санының көптігіне дәлелденіп отыр. Жалпы алғанда Қазақстан әлемдік қауымдастықтың 138 мемлекетімен дипломатиялық қарым-қатынас орнатқан. ТМД елдері арасында дипломатиялық өкілеттіктің ең тармақты желісін иеленіп отыр. Тәуелсіздік жылдарында Қазақстан 56 елде, 75 шетелде өкілдігін, 45 елшілігін, 6 демократиялық өкілдігін, 8 бас консулдық және 6 консулдықты ашты. Бүгінгі күні Қазақстан сыртқы саясатының басымдығы ең алдымен Ресей, Қытай, ақш, Европаның орталық бөлігі, Орталық Азия аймағында көршілес мемлекеттер мен ислам әлемінің тең құқылы қарым-қатынас құруға бағытталған. Бұл тұрғыда 2006-2007 жылдары аталған мемлекеттермен және аймақтармен екі жақты байланыс едәуір алға басты. Осылайша мемлекетіміздің әлемнің жетекші державаларымен көршілес ТМД мемлекеттері арасындағы стратегиялық серіктестікті жаңа деңгейге дейін көтерді. Алматы мен Астанада 50-ден астам шетелдік елшіліктер, халықаралық, ұлтаралық ұйымдардың 16 өкілдері жұмыс жасайды. Қазақстанның сыртқы саясатында басты ұсыну үш мәселе ерекше назар аударады. Олар ТМД, Азия, Еуропа елдері, ақш, тынық мұхит, таяу шығыс аймағындағы елдермен халықаралық байланыстарды өркендету және мәдени экономикалық байланысты күшейте отырып алдыңғы қатарлы өркениетті елдердің қатарына қосылу. Соңғысы Қазақстанның сыртқы саясатта ерекше назар аударатын мәселе ең жақын әрі ірі күшті мемлекеттер, соның ішінде солтүстік ресей мен шығыстағы Қытай Халық Республикасымен ойдағыдай қарым-қатынас орнату. 1992 жылы 25 мамырда Қазақстан мен Ресей арасында достық ынтымақтастық және өзара көмек туралы шарт жасалған. 95 жылы 20 қаңтарда Қазақстан мен Ресей ынтымақтастығын кеңейту туралы декларация жарияланды. Ал 1996 жылы 27 сәуірде Алматыда екі елдің бірлескен декларациясына қол қойылды. Бұл декларацияларда екі ел арасындағы егемендікті, тәуелсіздікті құрметтеу, аумақтық тұтастық пен бір-бірінің ішкі істеріне араласпау туралы қаралған. 1992 жылы тамыз айында Қазақстан президентінің Қытай Халық Республикасына алғаш сапары болып, нәтижесінде барлық сауда байланыс жолы ашылды. 1994 жылы сәуір айында Қазақстан мен Қытай арасында шекара аумағын заңдастырып белгілеу жөніндегі келісімге қол қойылды. 1996 жылы сәуір айында алғашқы Шанхай келісімі жүргізіліп, Шанхай ынтымақтастық ұйымы құрылды. Бұл келісімге Ресей, Қытай, Қазақстан, Тәжікстан, Қырғызстан қатысты. Мұнда шекараны бұзбау, бейтарап аймақтық қашықтықты 100 шақырымға дейін жеткізу сияқты мәселелер қаралды. Қазақстанның сыртқы саясатында ақш пен қарым-қатынастың маңызы өте зор. 1991 жылы 25 желтоқсанда ақш Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігін таныды. Қазіргі кезде
ақш қазақстан экономикасының аса ірі инвесторы болып отыр. 1997 жылы қазақстан мен ақш арасында экономикалық әріптестік бағдарламасы жасалды. Екі ел арасында қарашығанақ кеніші жөнінде және каспий айлағын бөлісу жөнінде келісімге қол қойылды. 1999 жылы желтоқсанда қазақстан мен ресей арасындағы келісімде екі ел арасындағы серіктестікті одан әрі дамыту, ақш-тан қазақстанға демократиялық экономикалық өркендеуге қолдау көрсету, аймақтық, ғаламдық негізде тұрақтылықты қамтамасыз ету мақсатында ынтымақтастық үшін барлық мүмкіндіктерді пайдаланатын мәселелер қарастырылды. ақш қазақстанға мәдениет пен білімді дамыту саласында үлкен қолдау көрсетті. Болашақ бағдарламасы шеңберінде қазақстандық студенттер ақш, франция, германия оқу орындарында оқиды. 1996 жылы 31 қыркүйекте қазақстан біріккен ұлттар ұйымына мүше 129 елдің қатарында ядролық қаруды тарату жөніндегі шартқа қол қойды. қазақстан республикасының сыртқы саясаты тақырып бойынша бүгінгі тақырыптың қысқаша мәліметі осы. келесі сәт сізден шығады.